Орал қаласында қоғамдық тәртіптің сақталуын бақылау қылмыстың алдын алу мақсатында орнатылған сос дабыл батырмасының қызметі тоқтаған жоқ. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті хабарлады. Өткен аптада әлеуметтік желілерде дабыл батырмасының хабарламаларды қабылдамайтыны жөнінде ақпарат тараған еді. Телефонымды алып кетті. Маған қарама-қарсы отырған екі жігіт отырып еді. Телефонымды алып кетті ұрлап. Сіздерден көмек сұрайын деп едім. Тұрғындардың қауіпсіздігі мен қоғамдағы тәртіпті сақтауда сос дабыл батырмасының атқаратын мүмкіндігі зор. Көшеде және демалыс орындарында қандай да бір төтенше жағдай немесе қылмыс орын алған сәтте батырманы басып полиция қызметкерлерімен тікелей байланысуға болады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің жедел басқару орталығына келіп түскен хабарлама желісімен мамандар дереу әрекетке көшеді. 2023 жылғы наурыз айында қондырылды. Оны жаңа IDC фирмасы қондырып, жаңа алдағы уақытта соны қадағалап отырады. Енді және жылдың аяғына дейін тағы да 4 сос дабыл бағдарламасын қондыруға жоспар құрылды. Жыл басынан бері тұрғындар дабыл батырмасының көмегіне жүгінбеген, алайда әлеуметтік желіде батыр қыздар алаңында орнатылған сос дабыл батырмасы істен шықты деген ақпарат тарады. Мамандардың айтуынша, қызығушылықтан батырманы басып көруге құмартатындар бар көрінеді. Видеороликте көрсетілген істемейтін бойынша жаңа ID фирмасымен хабарласып білдік, ол жаңа техникалық себептерге байланысты істемей қалған. Негізі бізде оператор 02-ға келіп түседі жедел басқару орталығында. Онда тәулік бойында қызмет атқарады. Жас балдар ойнап жүріп, Манчук Мәмбетов алаңында басқан кезеңдер болды. Оған ескерту жасалды. Сос батырмасы Абай, Батыр қыздар және Тұңғыш президент атындағы алаңдарда орнатылған. Жыл соңына дейін оның санын арттыру көзделіп отыр. Сондай-ақ шұғыл көмек көрсету мақсатында мобильді қосымша да іске қосылған. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.